Қайырлы күн, Түдік Ақырек телеарнасында күндізгі жаңалықтар студияда Дана Қайратқызы. Қазақстан Вьетнам нарығын астық, бидай ұны және етпен қамтамасыз етуді көздеп отыр. Бұл мәселе елордада өткен Қазақстан мен Вьетнам арасындағы сауда-экономикалық және ғылыми-техникалық ынтымақтастық жөніндегі үкіметаралық комиссиясының 11-ші отырысында қаралды деп хабарлайды Сауда және интеграция министрлігінің баспасөз қызметі. Қазақстанның сауда және интеграция министрі Арман Шақалиев пен Вьетнамның өнеркәсіп және сауда министрі Нгуен Хонг Диен екі ел арасындағы сауда айналымын нығайту жолдарын талқылады. Өткен жылы екі елдің тауар айналымы 85,4% өсті. Қазақ-Вьетнам сауда министрлері бас қосқан жиында екі елдің сауда айналымын нығайту жолында жасалған жұмыстар мен жоспарлар кеңінен талқыланды. Сауда министрі Арман Шаққалиевтің айтуынша, екі елдің арасында өзара сауда жыл сайын оң динамика көрсетуде. Өткен жылы тауар айналымы 85,4% өскен. Алайда мұнымен шектелмей, Қазақстан мен Вьетнам арасында қарым-қатынасты одан әрі дамыту қажет. Бұл орайда біздің ел 100 миллион долларға жуық 35 тауар түрі бойынша Вьетнамға экспортты арттыруды көздеп отыр. Мы уже готовы в ближайшее время по 35 товарным позициям. Біз жақын арада 100 миллион долларға жуық 35 товар позициясы бойынша Вьетнамға экспортты артыруға дайымыз. Бұл металлургия, мұнай химия, тамақ өнеркәсібі, химия өнеркәсібі және машина жасау сияқты салалардағы тауарлар. Қазақстан Вьетнам нарығына астық, бидай ұны, макарон және кондитер өнімдерін, ет және ет өнімдерін, сүт, жарма және басқа да жоғары сапалы ауыл шаруашылығы өнімдерінің түрлерін жеткізуге қызығушылық танытуда. Осылайша алдағы жылдары екі жақты тауар айналымын 1,5 миллиард долларға дейін ұлғайту мақсаты тұр. Сауда министрлігінің хабарлауынша тараптар жақын арада мал шаруашылық өнімдерін, сүт және сүт өнімдерін, үй жануарларына арналған азықтарды, желатинді және тағы басқа экспортталатын ветеринарлық санитарлық талаптар туралы ақпарат беруге келісті. Айта кетейік, Вьетнамға біздің елден экспортталатын тауардың басым бөлігін цинк, қорғасын, қара металл түрлері құрайды. Ал Вьетнам біздің елдің нарығын телефон, телевизор, шаңсорғышпен қамтуда. Вьетнамда еңбек күші арзан. Бұл да инвесторлар үшін тартымды. Бүгінде Вьетнам электроника, аяқ киім және тоқыма өндірісі бойынша алға шықты. Вьетнам жерінде американдық және еуропалық спорттық аяқ киім шығарушылардың өндірісін көруге болады. Себебі ол елде еңбек күші Қытайға қарағанда арзан. Сапасы да көңілден шығып жатады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Ақыргек телеарнасы, Астанадан. Жексенбі түс ауа Каспий теңізінің арғы бетіндегі көршіміз Иран Ислам Республикасына қатысты суыт хабар тарай бастады. Әлемдік бақ жарыса жазған ақпараттарда ел президенті Әзербайжанда су бөгетін ашу салтанатына қатысып, қайтар жолда шекара маңында апатқа ұшыраған айтылды. Қазақстан сыртқы істер министрі Иранда жоғары лауазымды тұлға қайтыс болуына байланысты көңіл айту жедел хатын жолдады. Иран халқы саналы ғұмырын мемлекет мүддесінің мұқалмауына, азаматтарының әл-ауқатын жақсартуға, Тегеранның халықаралық сахнадағы беделін арттыруға арнаған көрнекті қайраткерлерінен айырылды. Бауырлас Қазақстан мен Иран арасындағы дәстүрлі достық пен өзара қолдау рухындағы қатынастарды нығайту ісіне елеулі үлес қосқан тұлғалардың жарқын есімдері жадымызда мәңгі сақталады. Осы қиын сәтте қаза болғандардың отбасылары мен жақындарының әрі достас Иран халқының орны толмас қайғыларына ортақтасып, Алладан сабырлық пен күш қуат тілеймін деп жазылған жеделхатта. Саяси ислам революциясының жетекшісі Ибрахим Раисидің шейіт болуына байланысты көңіл айтып, елде 5 күндік аза тұту жариялады. Алматылықтар бұл жолы дүйсенбіде дүмпіден 2 балдық жер сілкінісін сезді. Табиғаттың тосын сыйына қатысты вице-премьер Қанат Бозымбаев сейсмикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша кеңес өткізді. Толығырақ сюжетте. Осыған дейін Алматы қаласында жер сілкінісі жиілігі артқанын желіде жарыса жаздық. Арна тілшілері алдағы уақытта қатты зілзала болуына 30% ықтималдылығын да айтқан еді. Паникаға бой бермеңіз. Бірінші тербеліс аяқталғаннан кейін ғимараттардан шығыңыз. Жақын орналасқан халықты қабылдау пункттеріне барыңыз. Тек ресми көздерінен алынған ақпаратқа сеніңіз. Назар аударыңыз. Сирена сигналын естігеннен кейін құлақтандыру құралдарын қосыңыз. Жағдай нақтыланған соң қосымша ақпарат жеткізіледі. Алғашында есеңгіреген елдің бүгінде етеніп қалған болуы керек. Мамыражай мамырда тағы да дүмпу болды. Осы жолы вице-премьер Қанат Бозымбаев шұғыл жиында төтеншеліктерге Алматыда жер сілкінісін ескерту жүйесін 1 маусымға дейін пилоттық режимде іске қосуды тапсырды. Нам очень важно. Біз халықаралық тәжірибенің ең жақсысын алуымыз керек. Әсіресе жапондық тәжірибені қарау керек. Ештеңе ойлап табудың қажеті жоқ. Тек технологияны қолданыңыз.
Отырыста ғимараттардың сейсмикалық тұрақтылығын арттыру бойынша қабылданып жатқан шаралар туралы өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев есеп берді. Жиында болған Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаевтың айтуынша, Mass Alert жүйесінде Cell Broadcast технологиясы қолданылады. Бұл технология бүкіл абонементке бірден хабарлама жіберуге мүмкіндік тудырады. Ақпаратқа сүйенсек, сейсмикалық бақылау мен зерттеу ұлттық ғылыми орталығының сейсмикалық жағдайды бағалау жөніндегі комиссиясы алда күндері Алматы аумағында күшті жер сілкіністері 70% ықтималмен күтілмейді деген қорытындыға келген. Дегенмен абай болыңыз, ағайын. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Шамбонов, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбеде демалушылар отырған ромашка аттракционы әуеде тоқтап қалды. Бірнеше минуттан кейін карусель қайта іске қосылған. Бірақ оқиға әлеуметтік желілерде көп шу шығарды. Ойын сауық сайбақтарындағы осындай нысандардың жұмысын кім қадағалайды? Тілші айтады. Бұл кадрларда Ақтөбе орталық саябағында адреналинді сүйетіндер түсірген бейне әлеуметтік желілерге тарап, қала тұрғындары арасында эмоциялық дау тудырды. Кәсіпкердің айтуынша, оқиғаға алаңдауға негіз жоқ, аттракцион бірнеше минутқа ғана тоқтап қалыпты. Дәл осындай аттракцион Алматыда тұр. Көбісі оны сол жерден әкеліп осында қойды деп жазып жатыр. Жоқ, бұл Қытай зауытынан әкелінген әткеншек. Кеше біздер электр қуатының сөніп қалуына байланысты машина тоқтап қалды. Өткен адам саны көп болды. Біз бірнеше минут күттік, машина іске қосылғасын тұрғындарды жерге түсірдік. Каруселдің аз ғана уақытқа тоқтап қалуы демалушылардың үрейін туғызбады. Қайта аттракционға мініп әуеде айналу демалысын жалғастыра берді. Мұндай жаңа әткеншек Ақтөбе алғаш рет пайда болып отыр. Адреналинді сүйетіндер үшін бұл таптырмас демалыс болып тұр. Өйткені карусель 360 градусқа айналып қозғалады. Бізде барлық орындықтар механикалық және екі қауіпсіздік белдігі бар. Барлық қауіпсіздік заттар тарту нормаларына сәйкес кілтпен тартылады. Каруселді келесі айналымға қоспас бұрын ішінде адамдар бар жоғын қарап аламыз. Қорқынышты ма? Аттракционның уақытша тоқтап қалуы бұл штаттық жағдай. Осыған байланысты ол қайта іске қосылған. Мамандардың айтуынша мұндай жағдай сирек орын алады және аса қауіпті емес. Экстремалды аттракцион іске қосылмас бұрын механиктер тобымен тексерістен өтеді екен. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Хабарымызды жалғастырамыз. Сақтаудағы 17 шағын аудан тұрғындары үй жаныңда бой көтеріп жатқан 3 қабатты кафе құрылысына қарсы. Себебі айналысында көлік тұрақтайтын аумағы жоқ. Құрылыс иесі көпшіліктің пікірін тыңдамаған, рұқсат сұрамапты. Бүтін бір үйдің тұрғындары ауланың сәнін бұзып тұрған нысанды сүріп алып тастауды талап етті. Сюжетте көрейік. Бұл комфорт санатындағы үйден баспана сатылатын кезде мердігер көпшілікке есік алдында көлік тұрағы болады деп уәде берген. Алайда кейін уақыт өте келе ауладағы ұлтарақтай жер телімі өзге біреудікі екені және ол жерге қоғамдық тамақтану орны салынатыны белгілі болған. Ауламыздағы көріністі жауып тастады, әрі сәнін бұзып тұр деп ашынған тұрғындар шағымдарын айтты. Осы үйді алғанымызға 2 жыл болды. Енді биылғы берілгені. Ал енді бізге алғанда мына жерде өзінің паспортты объект деген болды, мына үйде алдында мынандай ештеңе болған жоқ. Мынаның бәрі парковка болатын. Біз мына бизнес класты үйдегісін қызығып алдық. Енді үй бітуге жақындағанда мынау тап болды, пайда болды, мына стройка жүріп жатыр. Бұған айтса, бұл адам шырылдайды, мен рұқсатым бар деп. Акиматқа барса, акимат анамды алдап шығарып салады. Қарап жатырмыз, бізге дейін адамдар сатқан дейді. Мына жерге ресторан вообще келмейді, парковкасы сай емес. Ертең мына жерде машиндер пробка болады, біздің мына шлагбаумның астына келіп машин қояды, соның үстінде қырғын болады. Еще мына вычкасы да ертең мына үй шыға тамақтың иісін бір үйге кіреді да сасып дейтін. Ана артында дейтін мусорын артына шығарады, ертең шыққан анау бәрі үймелейді, құмырсқаның бәрі мына жерге дейді. Мен иесі айтқан басында мына жерді қазып жатқан кезде мына жерге болмайды ғой сенікі, мынау тіпті заңсыз ғой деп, менікі заңды дейді. А заңды болса ертең мына жерге 15-30 машина сиятын парковкаң бар ма дедім сенің да. Иесі бұрылып алды да тайды, ештеңе айта алмай қалды сол кезде. Тұрғындар әкімдік бұл орыннан жер телімін берер кезде бір қателік жіберген. Шикіліктің бары анық деп отыр. Ал кафе қожайыны 3 қабатты тамақтану орнын салуға бекініп отыр. Қарсы болып, қол жинап тұрғындар
жаңағы областнойға, қалалық әкімшілікке, ГАСКіге, жаңа жер инспекциясы, бас ресурстарын басқару инспекциясына бәріне қат жаздық. Прокуратураға артынан жаздық. Айттық, бір-біріне жаңа қат жолдайды. Әкімшілік жаңағы ГАСКіге жібердік дейді. Жер ресурстары инспекциясына жібердік, солар дұрыс па, дұрыс емес пе, соны бізге айтады дейді. Сонымен ешкім іштеңе шығарған жоқ, ешқандай нәтиже жоқ. Тұрғындар үй мен кафенің арасында адам өтетін орын жоқ екенін айтады. Шағымды барлық құзырлы орындарға тапсырған. Десе де әлі күнге дейін жауап алмаған. Әкімдікке қанша барсақ та олар басқа жаққа сілтеп жіберуден жалықпайды дейді шағым айтушылар. Алайда қалалық сәулет құрылыс басқармасының мамандары ол жердің жобасын өзгерту мүмкін емес екендігін алға тартты. 2016 жылы мемлекет мұқтажына керек болғандықтан мемлекет сол жерді өз меншігіне қайтарған. Соның құнын бағалау ретінде 17 шағын ауданда 26-та бір учаскесін сол жаққа перенос жасаған. 21 жылы Ақтау қалалық сәулет және қала құрылыс бөлімі тарапынан жобалау арналған сәулет жоспарлау тапсырмасы мен нобайлық жобасы келісілген бөлім тарапынан 2021 жылы. Аталған мәселе бойынша енді тұрғындар тарапынан бірнеше арыз түсті. Біздер осы тұрғындардың арызын басшылыққа ала отырып, құқық қорғау органдары Маңғыстау облысының прокуратурасына, Маңғыстау облысы мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау мекемесіне басқармасына және жер инспекциясына жолдадық, қат жолдадық құқықтық баға беру бойынша. Біз мына жерде келісуші орган болғандықтан, мемлекеттік мекеме болғандықтан біз кәсіпкердің құқығына кіре алмаймыз. Мәселенің мән-жайы енді белгілі болды. Дауға айналған жер телімі үкіметтен берілген екен. Бұрын кафе қожайынында 4-ші шағын ауданда дәл осы көлемде жер учаскесі болған. Әкімдік заңға сүйене отырып мемлекетке жер орнын қайтарып, кәсіпкерге 17-ші шағын аудандағы жерді берген. Мұндай шу маған да керек емес дейді камера объективіне ілінгісі келмеген кафе иесі. Мейлінше тұрғындардың да дау шығармайтын жолын қарастырған өзіме де жақсы деп отыр. Ал шағым айтқан тұрғындар мәселені шешу үшін соңына дейін баратындарын айтты. Жасұлан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет арнайы тілдік ақырғы үшін Маңғыстау облысынан. Оралдағы 3-ші кәріз су сорғы станциясы жылыту маусымына дейін пайдалануға беріледі. Бұл туралы қалалық әкімдік мамандары мәлімдеді. Құрылыс жұмыстары 70% аяқталған, толығырақ алдағы сюжетте. Кәріз су сорғы станциясының құрылысы осыдан бір жыл бұрын басталған еді. Қаланың ескі бөлігінде орналасқан сорғы станциясы 100 мың халыққа қызмет етеді. Бұл Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысын жеңілдетіп қана қоймай, жерасты құбырларының апатын 30% азайтады. Қазір нысанның құрылыс жұмыстары 70% аяқталыпты. Қазір таңда барлығы жоспарға сәйкес жүргізілуде. Жоспарға сәйкес жылыту маусымының басталу уақытына дейін объектіні эксплуатацияға беру жоспарланып отыр. Қазіргі таңда жоба құны 708 миллион 300 мың теңгені құрайды. Қазір біз Абай көшесі бойындағы Орал қаласындағы нөмірі 3-ші кәріз су сорғы станциясының құрылысындамыз. Құрылыс өздеріңіз көріп тұрғандай 70% аяқталған. Мамандардың айтуы бойынша жұмыстар монтаждаудан кейін пайдалануға беріледі. Находится стадии завершения. 150-ден аса адам жұмыс жасады. Қазір ғимаратта тұрғызып жатырмыз. Жерасты құбырлары, су сорғызуға арналған құрылғылар толықтай жаңартылды. Ескі топырақ ауыстырылды. Барлық техникалар жаңартылды. Жалпы 50 жылдан аса уақыт халыққа қалтқысыз қызмет етуі тиіс. Бұған дейін естеріңізде болса, осы ауданның тұрғындары бір емес бірнеше мәрте жағымсыз иіске қатысты шағымданған болатын. Ал жаңа кәріз су сору станциясынан кейін бұл мәселе болмайды деп сендірді құрылысшылар. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Жалғастырамыз. 2022-2024 жылдар аралығында Орал қаласынан көгаландыруға 1,5 миллиард теңге бөлінген. Бұл туралы мердігер мекеме өкілі мәлімдеді. Бөлінген қаржыға 3 жыл бойы шаһардың орталық көшелерінде гүлдер отырғызылып, қала жасыл желекке бөлінбек.
Быйыл ауа райына байланысты көгалдандыру мен гүлегу жұмыстары кідіріспен басталды. Жалпы қала бойынша 28 мың шаршы метрге көгал егіп, гүл отырғызу жоспарлануда. Әзірге тек 8 мың шаршы метр жерде жұмыстар атқарылған. Қазір көгалдар өздігінен суару жүйесімен жабдықталып жатыр. Шолхов көшесінің өзінде 4 жерге қара топырақ төсеп, көгалдарға орын дайындалып жатыр. Сондай-ақ бір жылдық және көп жылдық гүлдерді отырғызу жұмыстары да қарқынды жүргізілуде. Быйыл көгалдандыру жұмыстарына 500 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Соңғы 3 жылда шахардың келбетіне көрік беріп жүрген мердігер мекеме Шымкенттік компания. Розалар ектік қалаға, көп жылдық гүлдер. Одан кейін осы адналетке деп айтамыз. Осы петуния жаңа айтып өткенде жоғарыда сол гүлдер. Одан бөлек былтырдың өзінде қалалық акиматтың алдын, салтанат сарайдың алдын, одан бөлек осы қаланың ішіндегі жиһанның берген тапсырмасы бойынша жерлеріне газон үйіп қоғалдандық. Мердігер мекеме басшысының айтуынша жұмыстарды мамыр айының соңына дейін аяқтау жоспарланған. Еркебан Серікұлы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Зерде бұзылыстары бар балаларға арналған арнайы облыстық кешені мектеп интернат колледжінде шеберлік байқауы өтті. Кәсіби сынақтың басты мақсаты оқушылардың болашақ мамандық таңдауына және оқып жатқан студенттердің осы мамандыққа тән қызмет түрлерінде өздерін сынап көруінде шәкіртақы түрінде қолдау көрсетіп мүмкіндік беру. Сондай-ақ білім ордасын бітіруші түлектерді жұмыспен қамтамасыз етуге жағдай жасау. Елімізде ерекше балаларға айрықша назар аударылып, қабілеттеріне қарай жыл сайын әртүрлі шаралар ұйымдастырылады. Солардың бірі 3 жыл қатарынан жалғасын тауып келе жатқан «Бай болам десең кәсіп керек, мамам болам десең білім керек» атты шеберлік сайысы. Байқауға орта сынып оқушылары мен колледждің бірінші, екінші курс студенттері қатысты. Бұндағы басты мақсат біздің колледжде аяқтап жатқан түлектеріміз болашаққа еңбек нарығында өз орындарын табу, кәсіби шеберліктің мәнін түсіну. Негізінен колледж екі мамандық бойынша мамандар дайындайды. Қыз балаларға арналған тігіншілі, ұл балаларға арналған аяқ киім шебері. Биыл 22 студент оқуын аяқтап диплом алғалы отыр. Оларға сәттілік тілейміз. Енді осы апталық ішінде біздің әлеуметтік серіктестеріміз бар. Солармен тығыз байланыста болып, біздің студенттеріміз сол әлеуметтік серіктестеріміздің базасында практикадан өтті. Ерекше қабілетті жандар 6 номинация бойынша марапаттал. Тігу ісі, кесте тігу, аяқ киім шебері, былғары мен жұмыс, қолөнер және ағаш ұстасы. Сонымен қатар оқуға құштар мотивациялық жобасы аясында балаларды жігерлендіріп, шабыттандыру мақсатында сыйлықтар табысталды. Байқаудың ерекшелігі оның берілетін мүмкіндіктерінде. Топ жарып шыққан оқушы автоматты түрде колледж студенті атанып, ал жеңімпаз атанған бітіруші түлектер демеушілердің көмегімен оқуды аяқтаған соң жұмысқа орналаса алады. Мен қазылар алқасынан боламын. Конкурс өте қызықты өтті. Балалардың жақсы дайындалғаны көрініп тұр. Біз осымен 3-ші жыл осындай байқауға қатысып келеміз. Әрі қарай өзімізге жұмысқа болашақ жас мамандарын шақырып орналастыратын боламыз. Елімізде ерекше білім беру қажеттілігі бар балалардың саны 6-7%-ға көбейген. Сәйкесінше арнайы білім беру ұйымдары желісін ұлғайту қолға алынды. Айрықша жандармен жұмыстанушы бұл кешен студенттер үшін үкіметтен 30 шәкіртақы бөлінген. Мекемеден биыл 22 студент аяқтанғалы отыр. Олардың қатарынан суырылып шығып, байқаудан бірінші орын иеленген колледж студенті Азат енді жұмысқа орналасу мүмкіндігіне ие болды. Менің атым Латип Азат, мен осында 2-ші курс студентімін, аяқ киім бойынша мамандық оқып жатырмын. Осы конкурс ұйымдастырған Жан Сүлейменаға және оның коллегасына көптен көп рахмет айтам. Бұл жерде өзіміздің бақтарымызды сынап, әртүрлі жарыстарға қатысып жатырмыз. Бұл жерде ең жақсысы колледж бітіргеннен кейін жұмысқа орналасып кетуге мүмкіндік бар. Мен алдыңғы жылы 2-ші орын алған болатынмын, осы жылы 1-ші орын алдым. Қоғамда ерекше балаларға ерекше көзқарас қажет. Бір кем дүниеде бір артық қасиетімен дараланатын жандарға мүмкіндіктер есігін ашу үлкен игі іс. Ахмет Ғалам, Марлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. ТДК 42 телеарнасына келіп түскен ақпараттар легі осындай. Айта кетейік, бүгін сағат 19:30-да айтарым бар бағдарламасы өте. Әріптесім Айнұр Төлеуғалиқызы тарқататын болады. Арнамыздан алсамаңыздар.